Өңірлік университетте президенттің кезекті жолдауы талқыланды. Оған қоғам қайраткерлері мен зиялы қауым өкілдері қатысты. Олар жолдауда көтерілген реформаларды ел болашағының негізі деп жеткізді. Біз жаңа Қазақстанды құруда білімді өнегелі жастарды оқытып тәрбиелеу ісінде белсенді болуымыз керек. Оқу орны ұстаздарының пікірі осыған саяды. Ұлттық құндылық дегеніміз осыдан шығады дейді олар. Әр қазақстандық қандай құндылыққа сенеді, оның ұстанымдары қандай сол маңызды. Біз өзіміздің болашағымыз осы елде әрі қарай өрбейтіндігін түсіну және соған сенім алу маңызды. Президент бізге осындай сенімді мен берді деп есептеймін. Және біз алдағы уақытта сол Жұбанов университетінің жастары, енді біз жастарды оқытамыз, соларды тәрбиелейміз. Әрі қарай осы жастардың да осы ұлттық идеяға сенуін, әрі қарай еліміздің дамуына күш салуын біз қадағалайтын боламыз, осыған мән беретін боламыз. Саналы түрде президенттің бір партияда болмайтындығын айтты, және осы әкімдердің облыстық филиалдардың басқаруы мүмкін емес екендігін айтты. Бұл да осы демократиялық халықшылдық вариант. Одан кейін конституциялық соттың қалпына келтірілуі өте маңызды нәрсе. Менімше осы конституция деген сөзді, конституциялық сот деген сөзді босқа алынып отырған жоқ. Менімше конституциялық реформалар болады ғой деп ойлаймын. Бұның бар өте дұрыс мәселе деп есептеймін. Енді халық көпшілігі қолдап отырмыз. Яғни негізінен осы реформалардың бәрі жүзеге асатын болса, мемлекетіміздегі басқару жүйесіндегі, мына саяси басқару жүйесіндегі бұрын тек экономика көп көңіл бөліп кеткен болатынбыз. Себептен де осы мәселені әрі қарай қолдаймыз деп есептейміз. Халқымыздың барлығы осыған бір жұмылып, бір қолдан жаңағы бір жеңнен қол шығарып, бір бастан бір жағадан бас шығаратын болсақ, қолдайтын болсақ, президенттің осы жолдауын онда біршама біз алға басамыз. Өзінің қолындағы билікті қарауындағы адамдарға жалпы мемлекеттік структураға таратып бөліп беру, ол президенттің ерлігі есебінде біз қабылдап отырмыз. Мысалы, өзінің сол бүкіл қызметін басқаша қарастыру, мен сияқты жасаңдар деген ұсыныс, лозунг ол түсті. Бізге халықтың ойынан шығып отқан мына үш облысты шығаруы, оның ішінде жаңағыдай Ұлытау деп атауын беруі, аңсап жүрген қазақтың атауын, одан қалды Абайдың атауын беру Семей бұрынғы облысына деген сияқты. Бұл шынымен де тек жергілікті халық емес, сол мен ойлаймын бүкіл қазақтың ойынан шыққан инициативалардың бірі. Сондықтан енді рухты да көтеріп отыр президент, және де саяси жағынан да бізге үміт беріп отыр. Біз соны пайдалануымыз керек деп ойлаймын. Дөңгелек үстелге оқу орнының жас мамандары мен студенттері қатысты. Олар жолдаудың көңілге үлкен сенім ұялатқанын айтты. Еліміздің парламенттік моделінің күшейту мақсатына үлкен шешімдер бұрылды. Және де біздің еліміздің азаматтық құқығының үлкен жақсаратына реформалар қолданылады. Мен жастардың өкілдері ретінде осы біздің президенттің жолдауы Қазақстан, жаңа Қазақстан құруына үлес қосатынына зор сенемін. Інілерім бар, ағаларым бар, барлығымыз жас болып саналамыз, және біз Қазақстанға сене бастадық. Себебі бұл президент бізге саяси реформаларды кешенді түрде ұйымдастырып, болашақта әрбір адамның құқығы, әрбір азаматтың конституциялық құқығы қорғалады, және де олар белгілі бір деңгейде Еуропадағы модельде өмір сүреді. Бұл бізге сенім әкелді. Мынандай өзі сөз айтып өтті, яғни құндылықтарға қайтадан қарау. Осыған орай алдағы уақытта білім беру саласында, тәрбие саласында қандай құндылықтарға назар аударамыз деген сұрақ әлеуметтік саланың тәрбие саласының басшысы ретінде менің де өзімнің жеке жауапкершілігіме осы дүниеге келіп тірелген болатын. Сондықтан осыны ары қарай жетілдіру, мына университеттің төңірегінде алдағы уақытта қалай жасаймыз деген жоспарлар құру қазіргі уақытта міндет ретінде алдымызға қойылып отыр. Шара соңында оқытушылар мен жастар жаңа Қазақстанды құруда бірлесе еңбек етуіміз керек деген ортақ пікірге тоқтады. Дархан Мектепбай, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.